Аспан әлемі әлі толық зерттелмеді. Жаһан ғалымдары күн сайын жаңалық ашып, онысын жарыса жариялап жатады. Көп ойлайды, біздің елде тек зымырандар ұшатын Байқоңыр ғана бар екен деп. Анығында ғаламнан хабар алғызатын халге Қазақстанда жеткен. Мәселен, біздің елде ғарыш аппараттарын құрастыратын ірі серіктестік бар. Ол француздық әйгілі компаниямен қоян-қолтық жұмыс істейді. Кәдімгідей ғарыш аппараттарын құрастырады біздің отандастарымыз. Зымыранмен шатастыруға болмайды әрине, өйткені әлгі аппараттардың жосығы мүлде ерек. Олар ғарыштан жердің оптикалық суреттерін сәт сайын жіберіп отыруға бағытталған. Орбитаның бойымен жүрет секундына 7 шақырым жылдамдықпен. Көз ілестірмейді. Осындайда ғарыш аппараты қалай басқарылады деген сауал туындауы мүмкін. Сөйтсек, ғарыш құралдары бағыттарын өздері анықтап алады екен. Ол үшін күн датчиктері болуы керек. Ал ондай құрылғыны біздің мамандар Астанада әзірлейді. Зертханасына барып, анығын біліп қайттық. Ендеше бірге көрейік. Бұл инновация игілігі бағдарламасы. Ғарыш аппараттарына қажетті құрал-жабдықтар осы зертханада құрастырылады. Іші мұнтаздай таза, ығы-жығы заттар жоқ. Бөлмелер шаң-тозаңнан қорғайтын жүйемен жарақталған. Өйткені қондырғыларға кір жұқпау керек. Бұл зертханада күн датчиктері жасалады, оны 3 маман құрастырады. Шағын ғана датчиктердің біреуін жасауға 1 ай уақыт кетеді екен. Кабельдері мығым болуы қажет, оның сапасы сәт сайын тексеріліп тұрады. Күн датчиктері ғарыш аппараттарының бағытын айқындау үшін керек. Осы арқылы орбитаға жіберілген құралдар адамның көмегінсіз ақ бағытын өзі анықтай алады. Біз шығаратын күн датчигі, ол негізгі бөліктері ол. Бізде күн датчигі негізі қаңқастан, төрт жұп күн элементі, төрт жаққа қарап тұрған, және электрондық құрылымы, және кабель сол. Негізгі құрамы күн датчигі бізде өте қатам, мысалы мынау ISO 5 тазалық шкафы, өте жоғарғы стандарттағы тазалықты қамтамасыз етеді. Осы бөлме бізде ISO 8 тазалық стандартында, ол да өте таза. Ол не үшін қажет десеңдер, өйткені күн элементтер өте сезімтал. Күн элементтеріне ешқандай шаң қонбау керек. Микро-микро шаңдарда қонбау керек. Бүкіл жұмыстар микроскоп астында өткізіледі, өйткені өте ұсақ бөлшектермен жұмыс істейміз. Отандық ғалымдар құрастырған жер серіктің біреуі орбитаға жіберіліп үлгерген. Оның кем-кетігі қазір тексеріліп жатыр. Ғалам серіктестігі ғарыш аппараттарына қажетті вакуумда термоизоляторда дайындайды. Ол ұшу құралындағы қалыпты температураны сақтап тұру үшін қажет екен. Ғарыш аппараттарының бөлшектері француздық Airbus компаниясынан жеткізіледі. Ғалам серіктестігі олармен ұзақ жылдан бері қоян-қолтық жұмыс істеп келеді. Қазақстандық жас ғалымдар білімдерін сол француздық компанияда шыңдаған, одан бөлек еуропалық аэроғарыш өнеркәсібі саласындағы ірі мекемелерде тәжірибе жинақтапты. Мұндай кәсіпорынды құру үшін ғарыш бөлшектерін әзірлейтін технологияны трансферттеу керек. Қондырғылар ғарыш аппараттарын құрастыруға қажет. Біз жасайтын ұшу құралдарының бөлшектері электроника саласындағы зауыттан, кабель шығаратын фабрикалардан, вакуумды изоляция өндіретін орындардан алынады. Қажет жабдықтарды әр мемлекеттен тасымау үшін Airbus компаниясымен арнайы келісімшартқа отырғанбыз. Аталған серіктестік Еуропа дағы ғарыш саласында озық технологияны дамытып, аты танылған бірден-бір ұйым. Олардың нарыққа шығарған ең бірінші өнімі осы күні датчиктері. Келісім бойынша жақын күндері оларға қажетті күн датчиктерін толықтай біз жасайтын боламыз. Олар дайын қондырғыны тек бізден алатын болады. Ғалам серіктестігі кабельмен күн датчиктерін жасаумен ғана айналыспай, олар ғарыш техникаларын да өздері құрастырады. Үлкен цехта ғарыш аппараттарына қажетті бөлшектердің барлығы бар. Бастапқыда темірді дәнекерлейді, ұсақ бөлшектерді жинайды. Кейін жаңа станоктар арқылы керек көлемдегі қондырғыларды жонады. Сондай-ақ мұнда 3D принтер де бар. Ол арқылы сүйектің, темір-терсектердің үлгісімен дайын өнімді басып шығаруға болады. Инновациялық бұл жобаны технологиялық даму жөніндегі ұлттық агенттік қаржыландырыпты. Осы қолдаудың арқасында ғалам серіктестігі аэроғарыш саласындағы озық компаниялардың біріне айналуды көздеп отыр.
Ғарыш саласындағы өнімдер бәсекеге қабілетті болу үшін әлемнің көптеген елінде мемлекет қолдау көрсетеді. Бізге серпін берген технологиялық даму жөніндегі ұлттық агенттік. Олар бөлген гранттың есебінен күн датчиктерін жасау технологиясын толықтай меңгердік. Airbus компаниясы бізді сенімді серігі санай. Қажет қондырғыларды әзірлеу тек бізге ғана тапсырыс береді. Арадағы келісім шартқа 2014 жылы қол қойғанбыз. Кейін зертханамызды ашып, еңбек ете бастадық. Арнайы сертификаттарымыз да бар. Ғарыш аппараттарын жасамай-ақ, өзге елдердің орбитадан түсірілген суреттерін алуға болар еді. Бірақ құрылғылар түсірген суреттерді кей елдер түзеп, күзеп беретін кездер кездескен. Ондайда жер бедерін анықтау қиынға соғатын, сондықтан мұндай аппараттарды өз елімізде құрастыру туралы шешім қабылданған. Алғашында Францияда Тулуза қаласында шығарылған Airbus Defense Space компаниясымен. Қазір бүкіл осы күн датчигін шығару, негізі шығарылатын екі модель, бас 7 және бас 17. Толығымен осы Астанаға, осы цехқа ауысуда. Ғалам серіктестігі медицинаға қажетті импланттарды да дайындайды. Сынған сүйектің орнына қолданылатын мүшелерді 3D принтер арқылы әзірлейді екен. Бұл да өзгеше процесс. Новай жасалған қағаздағы сызбаны лезде дайын бұйым қылып қолына ұстатады. Болашақта ғалам серіктестігі жердің бетін ғарыштан ап-анық қылып түсіре алатын арнайы аппараттар құрастыруды жоспарлап отыр. Осы тектес ұшу құралдары әлемнің көптеген елінде бар. Қазіргі таңда компания 2 бірдей жер серікті жасап үлгеріпті. Олар Казиосат-1 және Казиосат-2. Отандық ғарыш құралдары әлемнің озық саналған аппараттарынан еш кем емес. Мәселен, Казиосат-1 750 шақырым биіктіктен жердің бетін түсіруге қауқарлы, салмағы небәрі 820 келі. Ал Казиосат-2 жердің бетін 650 шақырым биіктіктен түсіре алады. Әуелгісіне қарағанда шағын, салмағы 180 келі ғана. Мұндай қондырғылар жыл сайын жаңаланып, жаңартылып отырады. Бастысы, ғарыш аппараттарының мүмкіндігін молайту. Например, снимки высокого разрешения. Мәселен, жоғары сападағы суреттер картографиялық өнім ретінде қолданылады. Ал орташа сапада сурет түсіретін жер серіктестерді көбіне ауыл шаруашылығы саласында пайдаланады. Осы құралдары арқылы жер бедерін оңай анықтауға болады. Одан бөлек табиғи апаттардың алдын алу кезінде қолдануға болады. Қураған алқаптарды аралап жүрмей-ақ, жер серіктің көмегімен қаупі басым жерлерді ғарыштан көруге мүмкіндік бар. Ғалам компаниясы ғылыми технологияға бағытталған ғарыш жүйесін дамытуға күш салып жатыр. Басты мақсат технологияны жобалау, орбитаға ұшатын ғарыш аппараттарын құрастыру және оны сынақтан өткізу. Сондай-ақ жер бедерін әуеден зерттеу. Ұшу құралдарын құрастыру мен сынақтан өткізу кешені салмағы 100 келіден 6 тоннаға дейін жететін жер серіктерін дайындауға қолайлы жер. Ғалам компаниясына тиесілі кешен алға қойған жоспарда жуырда жүзеге асыруға мүмкіндік береді. Жер серіктестердің сапасына жіті мән беріледі. Біздің компания шығарған құралдарға жоғары талап қойылады. Оларды көбіне өзге елдерге тасымалдаймыз. Ғалам серіктестігінің қызметкерлері Airbus компаниясының негізгі қызметін небәрі 2-3 жылдың ішінде толықтай меңгеріп алды. Енді құралдардың қаншалықты сапалы екенін өзіміз тексере аламыз. Дайын аппараттарды құрастыруға қандай бөлшектердің керек екенін білеміз. Бұл ауыз толтырып айтуға тұрарлық жетістік. Ғаламда жұмыс процесін бастан аяқ тексеретін бөлек бөлім бар. Білікті менеджерлеріміз өнімнің халықаралық талаптарға сай келуіне ерекше мән береді. Аэроғарыш саласында табысты еңбек етіп жатқан ғалам кәсіпорны осыдан 7 жыл бұрын құрылған екен. Компания Қазақстан мен Франция елдері арасындағы өзара келісім арқасында пайда болған. Серіктестік құрастыратын ұшу құралдары қазір 20 шақырым жерді ғана түсіруге қауқарлы. Болашақта оның суретке түсіру қабілетін кеңейту жоспарланыпты. Ойға алған жоспар орындалар болса, онда отандық ғарыш аппараттары 80 шақырым жерді бірден түсіруге қабілетті болады. Біздің ел мұндай қарқынмен ғарыш саласында әлі талай жетістіктерге жететіні сөзсіз. Бүгін ғарыш аппараттарын шығарсақ, ертең зымыран құрастыруымыз кәдік. Өйткені әр салада кез келген нәрсе кәдеге жарау керек. Мәселен, Теміртауда қоқыстан жарамды өнім жасап жатқан фабрика бар. Олардың шығарғаны өңірлерге жаппай жеткізіліп жатыр. Қалдықтан қандай тауар дайындалатынын ертең айтамыз. Дәл осы уақытта жүздескенше.